Эй, бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Дәулет. Қалдарың қалай, достар? Короче, достар, бүгінгі видеода мен кухняның екінші этажын салатын боламын. Достар, видеоға лайк басыңдар, арнама жазылыңдар, жазылмаған болсаңдар. Ендеше видеомызға бастаймыз. Достар, айтпақшы, бір айтып кететін жағдай: мен, достар, бірінші каналды тастадым, иә, екінші каналда енді видео түсіретін боламын. Осы каналда енді сіздер тіркеліп, 25 подписчикке тез жеткізіп тастайық. Кеттік ендеше видеомызға қарай. Короче, иә, достар, енді ол каналдан видео шықпайды, осы каналдан тек Майнкрафт видео шығатын болады. Енді, достар, короче, видеоны лайктарыңды басыңдар. Ол енді каналда тек шортстар ғана бар, тек нелер жоқ, андай видеолар кәдімгідей. Ендеше, достар, кеттік видеомызға қарай, бастайық. Ендеше видеомызды көп созбай бастайық, иә. Короче, алдында мен бір видео шығарған болатынмын, тоже кухняма ремонт, екінші этаж. Енді басқаша қылып істейтін боламыз, бірақ ішін істемейтін шығармын, достар, мен оған үлгермеймін. Иә, достар, короче, бізге блоктар керек, кәдімгідей дуб. Бірақ, достар, оларды мен дайындап алып қойған болатынмын. Иә, видеодан тыс қазір лестницаны іздеп жатырмын. Лестница қайда? Лестница, лестницаны вообще тауып жатқан жоқпын. А, вот міне екен ғой. Так, тез тез қойып шыға салайық. Өйстіп, өйстіп бар ғой. Иә, енді видео қысқа болып қалса, ренжімеңдер, себебі енді деген білмеймін, енді видеоға идея да жоқ. Бауыржанмен жақында видеолар шығады, енді бір үш төрт видео шығып қалар. Иә, достар, бауыржанмен мен спорласқан болатынмын, кім бірінші болып 35 подписчикке жетеді, сол. Достар, білмеймін, әйтеуір дымға бірақ неткен жоқпыз, кім бірінші жетеді екен, просто көрейін деп шештік. Иә, енді бір күнде екі видеодан түсіре аламын ба, білмеймін, оны түсіре алмайтын да шығармын. Мен бір күнде бір видео жететін шығар, иә, білмеймін, енді көреміз. Так, мына жерге дуб қояйық. Енді қазір бауыржанмен бір екі видео түсіру керек, достар. Так, осылай және осылай мынаны, осылай, осылай мынаны, так, осылай, осылай мынаны, так, мынаны осылай істейміз. Осылай бәрін әдемілеп тұрып істеп шығамыз. Ағашпен вообще әдемі болады негізі. Так, қазір день қылдырып жібере салайық тез. Время день, все. Енді төбесін жабамыз, мына жаққа люк қоя салайық бірінші. Ойбой, мына лестницаны сындыру керек екен. Короче, лестницаны сындырып, бәрін әдемілеп тұрып жасаймыз. Фук фук еткізіп тұрып қой. Короче, достар, кішкене дауыстар менен ыңғайсыз шығып жатса, ренжімеңдер, достар, ондай ондай болып тұрады. Енді, достар, білмеймін, әйтеуір көңілсіз болып тұрмын. Короче, енді ана каналды тастаған соң, ол каналда менде, достар, просто актив түсіп кетті. Иә, достар, 400, 500 подписчикке жетіп едік, білмеймін, әйтеуір бірдеңеден болып түсіп кетті каналдың активі. Так, міне, осындай болып жатыр енді, достар, осындай болып жатыр. Білмеймін, мынау қатты әдемі болмай қалған сияқты ма? Болмай қалды, иә. Анау есікті сыртына қаратып қоямыз. Вот, нормально, иә. Так, біртүрлі болып қалды ғой мынау, білмеймін, әйтеуір нубский болып қалды, нубский, достар, нуб, нуб, нуб болып қалды. Короче, так, мына жақты сындырамыз. Енді, достар, видеоға озвучка жасап отырмын, сол себепті видео нашар болса, ренжімеңдер. Так, сындырамыз, сындырамыз. Вот, все нормально. Так, келесі кеттік, мына жақтың бәрін сындырамыз, мына бәрін сындырамыз. Вот, әдемі қылдырып жасағым келіп тұр менің, себебі тез, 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 тез жасайтын боламыз. Так, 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 тез, тез жасап тастаймыз. Опа, опа, так, опа, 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 опа. Давайте, достар, сіздер арнаға құртпай тіркеліп отырыңдаршы. Иә, достар, тез, тез жетіп тастайықшы, достар, бір аптаның ішінде жетуіміз керек, достар, осы, иә. Так, опа, все нормально, вот, нормально. Вот. Болды, тема болды ғой. Енді мына жердегі терезесін қойып жіберсек, вообще қатып кетеді. Так, енді не істеу керек? Видео қысқа болып қалса, ренжімеңдер, достар. Енді қысқа видеолар шығып жатыр менде, білмеймін неге екенін өзім де. Короче, білмеймін, ана видеодан тыс не болатын шығармын, достар. Енді видеода, короче, істеп отыратын, білмеймін, видеоны қысқа қылып уақыт жоқ, просто видеоны тез түсіріп тастауға, ой, тез ұзақ істеуге. Білмеймін, компьютер қояйын ба? Ой, бір мына жақ сынып кетті ғой енді. Так, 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 мына жерлердің бәрін әдемі қылып істеу керек. Бізге кресло керек, бәрін әдемілеп істеу керек, достар. Короче, енді түнде түсіріп отырмын видеоны, иә. Ұйқым келіп, кішкене болсын дауыстардан шатасып отырсам, ренжімеңдер, достар. Енді так, ұйқым келіп түсіріп отырмын, достар. Так, мына жерге ноутбук керек, ноутбук, ноутбук, ноутбук. Вот, ноутбуктен теріс қаратып қоя салдым, просто мылтық кішкене қуып қалды менде, иә. Білмеймін, әйтеуір өйстіп отырып бірдеңелер, бірдеңе істей саласың. Короче, оны видеодан тыс жөндеп аламын, иә. Достар, енді сіздерге сырты қалай, былай жалпы ұнады ма, ұнамады ма, комментарийға жазып кетейік. Короче, сау болыңдар, достар, аман сау болыңдар, давайте.